Сәлем, достар! Сәлем, балалар! Көңілкелерің қалай? Балалар, естеріңде болса, біз өткен хабарымызда үнхабар жайлы айтқан болатынбыз. Қалай, үйде дайындап көрдіңдер ме? Мен дегенде үнхабар жазып, оны өңдеп те үлгердім. Қандай керемет қауқар, қазір тыңдап көрсек бола ма екен? Жоқ, мен оны ғаламторға жүктей алмадым. Ештеңе етпейді, Гауһар. Бүгінгі келетін қонағымыз Талшын апайларың жазылған үнхабарды ғаламтор желісіне көшіруді үйретіп береді. Бізбен бірге болыңыздар. Балалар, өткен хабарда естеріңде болса, Гауһар мен Талшын апайларың үнхабар жазған болатын. Ендеше бүгінгі бағдарламамызда жазылған үнхабарларды интернет желісіне жүктеу туралы айтамыз. Ол үшін студиямызға бүгін тағы да Талшын апайымызды қонаққа шақырдық. Талшын, сәлеметсіз бе? Сәлем, қыздар. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Тоқыжанова Талшын Советқызы, Қазақ-Британ техникалық университетін және Оңтүстік Калифорния университетін тәмамдаған, болашақ стипендиясының иегері, Тамаша жыл аудиоподкастының авторы және жүргізушісі. Талшын, өткенде жазылған үнхабарларымызды қай жерден көрсек болады, оны қалай жүктеуге болады? Үнхабарларды тыңдау өте оңай. Ол үшін біз жай ғана ұялы телефонымызды қолымызға аламыз. Және оны біреуді күтіп отырғанда, қоғамдық көлікте кетіп бара жатқанда, немесе жай ғана бір нәрсені тыңдағың келген кезде аласың да тыңдайсың. Ол үшін алдымен телефонымызды ашамыз. Және соның ішінде подкаст дейтін қосымшаны тауып аламыз. Ол қосымша міне мен де аштым. Енді қарайтын болсақ, мына жерде іздеу батырмасы бар. Осы іздеу батырмасына, мысалы, менің подкастымды іздеп көрелік. Тамаша жыл деп жазайық. Тамаша. Талшын, өзіңіздің үнхабарларыңыз желісін неге тамаша жыл деп атадыңыз? Себебі мен бұл подкастты 2017 жылдың қаңтар айында бастаған болатынмын. Және сол жылы ойладым. Әрбір адам үшін, әрбір жаңа жыл, ол тамаша жыл болу керек. Және тамаша жыл қылып өткізу үшін мотивацияң жоғалтпауын керек, әрқашан өзіңе бір жаңа бағыт алып отыру керексің, кейде бір жаңа адамдармен кездесіп, олардан жаңа ойлар аласың. Сөйтіп, соңында шабыттанып, әр жылым, әр күнім, әрбір таңым менікі ғана емес, басқа адамдардікі де әдемі қуанышпен басталса деп осы подкастты ашқан болатын. Қандай керемет, бүгіннен бастап мен де күнде сіздің хабарларыңызды тыңдайтын сияқтымын. Егер сіз тыңдап жатсаңыз, мен өте қуанышты болар едім. Міне, өздеріңіз көріп отырғандарыңызда ең алдымен менің подкастымның суреті шығып тұр. Бұл қазақы оюлармен әдейі қазақша екендігін білдірсін деп қойып қойған болатынмын. Міне, төменгі жақта мен жазған барлық эпизодтар бар. Өмір жайлы толғаныстар қамтылатын қазақша аудиоблог. Шоу жүргізушісі Талшынды қарсы алыңыздар. Сіз оның сағаттық ереже туралы естіген боларсыз. 2008 жылы Мэлком Гладвелл өзінің Outliers деген кітабында оның сағаттық ережені таныстырған болатын. Ол бойынша кез келген адам егер 10,000 сағат жұмыс істеген болса, онда әлемдік дәрежедегі эксперт бола алады. Яғни ол дегеніміз шамамен бір аптада 40 сағат жұмыс істесек, бір жылда 50 апта болса, онда шамамен 5 жылда кез келген салада барлығын білетін, түбіне дейін түсіретін сарапшы бола аламыз. Бүгін біз осы теорияны талқылайтын боламыз. Сіздермен бірге Тамаша жыл подкасты және мен Талшын. Бүгінгі күнге дейін сіз қанша хабар жазып үлгердіңіз осы желіге? 78 жазыппын. Қандай көп? 78 жаздым, бірақ олардың көпшілігін 80%-ын мен 2017 жылы жаздым. Өкінішке орай 2018-де аса көп жаза қоймадым, бірақ қайтадан қолға алып жазып жатырмын. Ұзақтықтары бойынша олар сонда ұзақ емес. Егер интервью болса, шамамен 1 сағат. Ал егер жай өзім сөйлеп жатсам, онда 5-10 минут шамасында. Талшын апай, осы үнхабарларды сіз интернетке тікелей жібересіз бе? Оны телефонымнан немесе компьютерден бірден жібермеймін. Ол үшін менің арнайы сайтым бар. Міне қарасам болады. Егер де talshin.com сайтына кірсең, осындай бірінші бетке кіреміз. Ары қарай подкастты басамыз. Подкастты басатын болсақ, онда менің барлық эпизодтарым шығады. Міне. Ал ол үшін өзің сайтын жасау міндетті ма? Негізінде SoundCloud арқылы жіберсе болады, бірақ оның көбіне көп ақша төлеу керек болады. Сондықтан сайтпен жасау
сайт арқылы үнқабарларды салу ең тиімді деп ойлаймын. Мүмкін балаларға қиын болу мүмкін, сондықтан үйдегі ата-аналарынды немесе Гауһар Маликадан өтіне алады. Сонда өзінің үнқабарын интернетте шығару үшін өзің сайтын жасауды білу керек қой? WordPress арқылы өзіңнің сайтыңды жасауға болады. WordPress арқылы өзіміздің сайтымыз ашып болғаннан кейін PowerPress дейтін қосымшаны орнатамыз. Бұл плагин деп аталынады, яғни PowerPress деген плагинді WordPress-ке орнатамыз. Ол міне тұр PowerPress. PowerPress-ті орнатқаннан кейін біздің үнхабарымыз iTunes-қа шығу үшін негізгі үш қадамды орындауымыз керек. Бірінші қадамымыз ол подкастымыз туралы ақпараттарды толтыру. Міне өзің көріп тұрғандай, мына жерге атын жазамыз. Келесі бөлікте біздің подкастымыздың не үшін бұны біз жасап жатырмыз, сол туралы қысқаша ақпарат беріп кетеміз. Мысалға, мен өзімнің подкастымның әрбір таңда адамдарды қуаныш пен атырса екен деп өзімнің тілегімді жазып қойғанмын. Одан кейін ең маңызды бөлікті біз өзіміздің подкастымыздың суретін салуымыз керек. Ол суреттің арнайы талаптары бар, яғни ол арнайы талаптарға сай болуы қажет. Пиксель ол 1400-1400 және 3000-3000 пикселден асып кетпеу керек. Осы ақпараттың барлығын толтырып боламыз, одан ең қызық бөлігі болады. Екінші қадамда біз арнайы бір пост жазамыз. Мысалға, біз алдында Гауһар екеміз бірінші эпизодты жаздық. Тақырыбын қалай қойсақ болады, Гауһар? Білмеймін. Онда Гауһармен сұхбат болсын. Гауһармен сұхбат. Мына жерге біз сол сұхбат туралы жазамыз, яғни. Бүгін мен Гауһардан сұхбат алдым. Сұхбат барысында біз мынандай тақырыпты қамтыдық деп жазамыз. Сонымен тақырыбымызды жаздық. Одан кейін осы эпизодымыз туралы ақпараттарды саламыз. Салып болғаннан кейін біз добавить медиафайлды басамыз. Бұл жерге бағанағы Гауһар екеуміздің сұхбатымызды салып қоямыз. Загрузить файлы. Яғни файлды жүктеу. Талшын, енді осы орайда тағы да бір сұрақ туындап отыр. Осы үнхабарды салғаннан кейін ол сол мезетті ғаламторға шығады ма, әлде оны күту керек па? Мүмкін арнайы тексеріс болатын шығар ол тараптан? Өте тамаша сұрақ. Біздің қазір бірінші блогымызды бірден жазып жатқан себебіміз де сол. Жаңа біз iTunes-тағы суретін, тақырыбын бәрін жазып қойдық. Енді біз қазір бір эпизодымызды осы блогқа саламыз. Осын салып болғаннан кейін біз мұның барлығын iTunes-қа жібереміз. iTunes тексеріп болғаннан кейін бәрі дұрыс деп айтса, келесі жолы біз аудиомызды салған кезде ол бірден телефонға шығатын болады. Талшын апай, сонда iTunes біздің жазған хабарымызды қанша уақыт тексерет? Шамамен тексеріс 3-4 күнге созылады. Егер мерекеге тап келсе, мүмкін бір апта болуы мүмкін. Ең бастысы заңға қайшы ештеңке салмаңдар. Біздің хабарымыз осы тексеруден өткеннен кейін оны бүкіл әлем тыңдай ма, әлде біздің елі ғана ма? Біздің хабарымызды әлемдегі кез келген адам тыңдай алады. Қай құрлықта болсаңыз да, тіпті Антарктидада болсаңыз да, интернетіңіз бар болса, үнхабарды тыңдай алады. Ең күштісі үнхабарды үйде отырып барлығын жүктеп алып, кейін ұзақ жолда болсаңыз да тыңдай аласыз. Тамаша екен. Талшын апай, мен подкасттың арқасында тіл үйренуге болады деп естідім. Сол рас па? Түрлі компаниялар, немесе сіздер мен біздер сияқты адамдар тілді өздері жетік меңгеріп алғаннан кейін өздерінің арнайы үнхабарларын жасаған. Ол үнхабарларды өзің қалаған тілінде тыңдай аласың. Мысалға, жапон тілін үйренгің келсе, арнайы жапон тілін үйренуге арналған үнхабар бар. Достар, естідіңдер ме? Үнхабарларды тыңдап, әртүрлі тілдерді де меңгеріп алсаңдар болады. Міне, бәрі дайын болып қалған сияқты. Енді Гауһар екеуміздің сұхбатымызды бүкіл әлем тыңдайтын болады деп үміттенемін. Достар, үнхабар жазу туралы біршама ақпаратты білетін болдыңдар. Мен сендерді үнхабар жазуға шақырамын. Сау болыңдар, достар!